Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қазақстанда түрмеге сәлемдеме салуды тоқтатпақшы. Шахтинск қаласы автовокзалының жөндеу көрмегеніне бірнеше жылдың жүзі болды. Қазақстанда түрмеге сәлемдеме салуды тоқтатпақшы. Бұл өткен жылы қараша айындағы парламент отырысында қарастырылған қылмыстық атқару кодексінің жобасы еді. Жазасын өтеушілермен олардың жақындарына 3 айда 1 рет берілетін кездесу күнінде қысқартпақ. Қоғамға кереғар пікір тудырған ұсыныстың мән-жайын бізде ашып көрдік. Гүлназия Мирханқызының материалында. Мекемелердің аумағында ақшалардың мұндай ресми қолданысы жоқ, бірақ олардың барлығында карточкалар бар. Олар арқылы жазасын өтеушілер дүкендерден азық-түлік, бірінші қажеттіліктегі заттар сатып алады. Дәл осы сәлемдемелер біріншіден тыйым салынған заттардың берілуіне жол ашады. Екіншіден камерада сақтауға мүмкін емес азық-түлік келеді. Тазалыққа қайшы әрекеттер. Үшіншіден сәлемдемелерді жинау және жіберу карточкаға ақшаударға қарағанда қиындау. Бұл Амантай Күреңбековтің пікірі. Ал кеңес заманынан кейінде ГУЛАГ тұсында да сәлем сауқат тұтқындар үшін қастерлі болып саналған. Ол бостандықтың бір ұшы деп бойларына сенім ұялатар жалғыз мүмкіндік еді. Сол мүмкіндікті кейбір депутаттар темір тордағыларға артық деп санап отыр. Олардың ішінде мәжілістің заң шығару және сот құқық реформасы жөніндегі комитетінің төрағасы Рахмет Мұхашев те бар. Ал халықаралық түрме реформасының аймақтық директоры Сәуле Мектебаева әлі қолға алынбаған жобаға тек халық емес, сотталғандардың өзі қарсылық танытуы мүмкін дейді. Я считаю, что длительное свидание – это очень важный механизм ресоциализации, механизм восстановления семейных связей. Отказываться от этого механизма нельзя. КУИС в качестве обоснования говорит, что на Западе такой институт не существует. Но он не существует, потому что там есть институт отпуска, когда заключенного отпускают домой, то есть на эти же 2-3 дня, понимаете? То есть речь идет о том, что должна быть возможность для людей не просто кратковременно, а более долговременно. Ведь лишая их этой возможности или ограничивая, пусть даже если мы ограничим, мы все-таки ухудшаем их положение и ухудшаем возможность поддерживать связь со своей семьей, близкими и родными. Түсінгенімізде сотталғандар енді түрме дүкенінен сауда жасап, банк картасымен есеп айырысуы тиіс. Алайда кейбір отбасыларда түрмеге ақша салудан бөлек айлықтары шайлықтарына жетпей отырғандары бар. Бірінің әкесі, бірінің ағасы отыр. Ал Зәуреш Әбішеваның өмірлік жары темір тордың ар жағына осыдан бір жарым жыл бұрын түскен. Отағасы басына жазылған тағдырдан қашпай, қолмен істегенді мойынмен көтеруге көнді. Десе де нашамен ұсталған азаматтың жұбайы оның 5 жылдық бас бостандығынан айыру жазасын әділетсіз деп санайды. Жас кәсіпкер қалтасына есірткіні біреу салып жіберген көрінеді. Бүріклерге әлі жетпеген Асхат Әбішевтің бар жаланы мойындауына тура келген. Осыдан болар жас ана түрмеде отырғандардың кем дегенде 50% әділетсіз отыр деп тіл қатты. Месяц получается не положенный. Мен қолға алынып жатқан жобаға 100% қарсымын. Оның үстіне қазір түрмедегі тұтқындардың 50% заңсыз сотталғандар. Оның ішінде менің де жұбайым бар. Неге 4 айда 1 рет кезігетін 3 күнді қысқартады? Ол адамның сағынатын баласы, жары, қарындасы, ең құрмағанда анасы болмай ма сонда? Сол күнді күтіп қанша зарығады? Ал сәлемдемеге келсем, неге түрменің тамағы соншалықты үйдің асынан артық болғаны ма? Құрғақ дейтін құрғақ аппаратымыз. Енді оны да жоққа шығарса, мен онда білмеймін. Аш не жемес, тоқ не демес дегенде министр мырзалар онымен қоймай сотталғандарға берілген кездесу уақытында қысқартпақшы. Шенеуніктер сотталғандар мен олардың жақындары асыға күтетін 3 тәулік кездесуді 2 күнге азайтуды ұсынды. Ал құқық қорғаушылар жобаның бұл бабын тұтқындардың мүддесіне мүлде қайшы деп шешіп отыр. Мы в силу своей советскости до конца свободой не дорожим. И у нас нет понятия лишения свободы, значит вот свободой дорожу. Нет. У нас пока еще тюрьма – это плохое место для плохих людей. Тюрьма должна стать местом, в котором человеческие условия, но для тех, кто совершил преступление. Это должно стать наказанием, лишение свободы само по себе. А не помещение человека в условия, в которых ему очень неприятно и плохо. Вот и все. Шетелдерде бас бостандығынан айырылғандардың өмірі 5 жылдызды мейрамханадағыдай. Тіпті олар 1-2 сағатқа үйлеріне барып жақындарымен жолығатынға ұқсайды. Жасыратын жоқ, біздің ел шетелге еліктеуін ешқашан тоқтатқан емес. Алайда осы жолы тұтқындарға қатаң талап қоюда, керісінше шетелден асып түсуде. Шенді шенеуніктер ұсынған қылмыстық атқару кодексінің бұл тармағын Сәуле Мектебаева ағымдағы жылдың мамыр айының еншісінде деп қайырды.
рассмотрение кодексов, это всегда процесс длительный. Угу. На 5 февраля кодекс выносится на первое пленарное чтение. Угу. Это еще только начало процесса, угу. потому что после первого пленарного чтения идет интенсивная доработка текста. И предварительно было заявлено депутатами парламента, что, скорее всего, кодекс в окончательном своем виде уже со всеми поправками выйдет на второе чтение в Мажилисе примерно где-то в мае. Сәлемдеме алуға тыйым түрме дәстүрін бұзатыны анық. Жол ақысына 50 теңге қосылды деген халық көтерілісінің соңы сәлем сауқатсыз қалған түрмедегі тұтқындар жалғастыру әбде мүмкін. Тұтқының жеке тұлғасын түзейміз деп тегін айғай шығарып алмайық. Гүлназия Мирханқызы, Ғабиден Қыршыбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласындағы тұрғын үйдің бірінде 1,5 килограмм көлемінде есірткі сақтаған заң бұзушы құрықталды. 60 жастағы қала тұрғыны есірткіні жуынатын бел бөлмесіндегі ваннасының астына және жазғы асханасындағы сөренің ішіне жасырған екен. Қылмыс есірткі бизнесмен күрес бөлімі ұйымдастырған жедел шара барысында анықталды. Ұсталған азамат еш жерде жұмыс істемеген. Оған қарсы Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 259-шы бабына сәйкес іс қозғалып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Заңсыз есірткі айналымына қатысы бар Теміртау қаласының тұрғыны құрықталды. Арнайы іс-шаралар барысында одан 1 килограмм 400 граммнан астам героин тәркіленді. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 259-шы бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тергеу амалдары жалғасуда. Ал Шахтинск қаласының тұрғындары автовокзалдарының жағдайы наразылық танытты. Аталмыш ғимараттың жөндеу көрмегеніне бірнеше жылдың жүзі болды. Нысанның тек терезелер жаңартылып, кейбір бөліктері сырланған, тіпті жылу да тартылмаған. Шахтинск қаласы облысымыздағы қарқынды дамып келе жатқан өңірлердің бірі. Жаңадан ғимараттар саны біршама адам жұмыспен қамтылған. Бірақ шаһардың бейнесі болып саналатын автовокзалдың ғимараты өз келбетімен қонақтарды шошытады. Олай дейтініміз ғимарат бірнеше жыл жөндеу жұмыстарын көрмеген. Сонымен қатар жылу да тартылмай, жолаушылар қыс мезгілінде жылынатын орын таппай суықта тоңуға мәжбүр. Енді бұл да Қарағандыдан кейінгі бір қала ғой, әйтеуір шағын болса да, поселок болса да. Бірақ енді осының ремонтын жасап берсе, ішін отапливать деп, сыртын жөндеп, әйтеуір халыққа керек вокзал ғой. Көрініп тұрған жоқ. Көрінетіндей қып жасау керек та, мынау мысалы Теміртау қаласымен салыстырғанда мынаның қаласы, мен өзім Теміртаудікімін негізі, Теміртау қаласымен салыстырғанда мынаныкі вообще артта қалған деуге болады да. Шаһар тұрғындары билет алатын кассаның сыртта орналасқанын айтып мұңдарын шақты. Состояние вокзала? Вокзалдың жағдайы жаман, автобустардың жағдайы қандай екенін білмеймін. Себебі анда-санда жүрем қоғамдық көлікпен. Кассаның өзі далада орналасқан. Ақшаны қалтадан алып шығасың, тоңасың. Вокзалдың іші суық, осындай аяздарда өте қиын болады. Автовокзал ғимаратының сырты боялғанымен қабырғалары бөлініп, бірнеше жыл бұрын жасалған жөндеу жұмыстарының сылағы құлап жатыр. Ал ішіндегі жағдай бұдан да мүшкіл. Жолаушыларға жағдай жасалмағаны былай тұрсын, нысандағы кейбір кабинеттердің терезелері сынған. Ну ремонта вообще, как видите, никакого. Көріп тұрғандарыңызда ешқандай жөндеу жүргізілмеген. Автовокзалдың ішінде жылына алмайсың. Себебі жылу жүргізілмеген. Адамдар үшін ешқандай жағдай жасалмаған. Тек желден тығылмасаң вокзалдың ішінде. Ал осы автовокзалға жауапты адамдардың айтынша, былтыр жазда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген екен. Жаңа пластикалық терезелер салынып, дәретхана қайтадан жасалынған. Былтыр құрылыс жұмыстарын жүргіздік, құрылысшыларды да жалдадық, сонымен бірге шатырды жасаттық, ғимараттың ішін сырлаттық, және тағы жаңа әжетхана тұрғыздық. Вокзал басшылығы жөндеу жұмыстарын жасадық десе, жергілікті халық жасалынған істер көзге көрінбейді деуде. Талғат Халилұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Облыс әкімшілігінде үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында үйлестіру кеңесінің алғашқы отырысы өткізілді. Онда жалпы саны 10 жоба қаралса, оның 6-ы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша қарастырылды. Сонымен қатар шағын қалаларды дамыту мақсатында 4 жоба талқыланды. Кеңес мүшелерінің шешімімен таңдалған жобалар индустриалды картаға енгізілді.
Отырыс барысында маңызды жобалар талқыланып, сала басшыларына тапсырмалар жүктелді. Мұны қалалар дамыту бойынша Қазар Матура компаниясы энергетика және мұнайгаз өнеркәсібіне арналған құбыр арматурасын өндірмек, ал ғасыр ұрпақтары кәсіпорны премиум сыныпты балалар бақшасын кеңейту мен жаңғыртуды қолға алуда. Энергия үнемдейтін технологиямен жұмыс істейтін топар жылыжайлары электр желілерін жаңартпақ. Облыс әкімі орынбасарының айтуынша, аймағымызда былтыр кәсіпкерлік саласында толағай табыстарға қол жеткізілді. У нас хорошие результаты по целому малому среднему бизнесу. Бізде өткен жылы жақсы көрсеткішпен шықтық. Негізгі капиталға 360,3 миллиард тенге құрайтын инвестиция салынған. Жалпы сомасы 5,7 миллиард тенгенің 10 жобасы жүзеге асырылып, 495 жұмыс орны құрылды. Бүгінгі күні облыстан индустрияландыру картасына жалпы сомасы 500 миллиард тенгенің 80 жобасы енгізілді. Оларда 12,359 жаңа жұмыс орны құрылатын болады. Оптим кран Қазақстан серіктестігі жүк көтергіш түрлі крандар шығарады. Өндірісті кеңейту жобасы 42 миллион теңгені құрайды. Егер бастама қолдау тапса, өндіріс әр тараптанып, өнімді дайындау уақыты қысқарады. Әрі өзіндік құны төмендейді. Сонымен қатар экоиндустрия компаниясының резеңке дөңгелектерді қайта өңдеу ісі де заман талабына сай қажет өндіріс. Былтырғы алған несиеге жаңа бастаманың жұмысы қарқынды жүргізілген. Енді кәсіпорын жұмысын дамытып, өрісін кеңейтуге де қаржы керек. Данный проект запущен. Былтырғы жылы 100 миллион теңгеге ғимарат пен құжаттарды реттеп, бағдарламамызды қолданысқа енгіздік. Енді ғимаратымызды кеңейтуге және қосымша құрылғылар алуға Сбербанктан 150 миллион теңгеге субсидия алуды жоспарлап отырмыз. Сіздерден 2020 индустрияландыру картасына енгізулеріңізді сұраймын. Былтырғы жылы кәсіпкерліктің дамуы қалыпты болғанымен шешімін таппаған мәселелер жетерлік. Атап айтқанда үйлестіру кеңесіне ұсынылатын жобалар толық пысықталмаған. Өндірістік бағыттағы жобалар азайып кеткен. Бизнеске мемлекеттік қолдау механизмдері туралы тұрғындарға тиісті ақпараттар толық жеткізілмеген. Кәсіпкерлік басқармасы қабылданған жобаларды даму қоры мен екінші деңгейлі банктерге жіберу тиіс. Ал моноқалалар дамыту бағдарламасы бойынша қолдау көрсетілген жобалар тізімі шағын қалалардың басшыларына жолданады. Алдағы уақытта аталған кемшіліктерді жою қажеттігін отырыс қорытындысында Әнуар Ахметжанов атап өтті. Жаңабек Нарф, Олжас Қабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Биылғы жылы қала көшелеріндегі жол жөндеу жұмыстарына облыстық бюджеттен 1,6 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлінді. Бұл жайлы коммуналды шаруашылық бөлімінің жетекшісі Марлен Шалтақов мәліметті. Бөлінген соманың 1,1 миллиард 7 көшенің жолына орта жөндеу жұмыстарын жүргізуге жұмсалады. 478 миллион теңгеге үй құрылыс комбинаты, яғни ДСК маңындағы жол көпіріне күрделі жөндеу жұмыстары жасалмақ. Жоспар бойынша жылқы жылында жалпы саны 60 қиылысты көше мен 14 магистралды автожол қайта жөнделмек. Также в этом году запланирован текущий ремонт автомобильных дорог, который проводится в весенний период с апреля месяца, как потеплеет. Там выделены средства в размере 350 миллионов тенге. А где будет проводиться? Это полностью по всем дорогам. Это ямочный ремонт, так называемый. Қарағанды шаһарының мерейтойын қаламыздың дамуына атсалысқан адамдарсыз еске алу мүмкін емес. Осы жандардың қажырлы еңбектері арқасында бүгінде өнеркәсібі өркендеген көрікті қалаға айналды. Биыл Қарағанды қаласына 80 жыл, шаһармен бірге жасасып келе жатқан Пархоменко машина құрылыс зауытына да құжат бойынша 72 жыл болады. Алғашында зауыт өз жұмысын жаңадан ашылған кеніштерге қызмет көрсететін кішігірім шеберханалардан бастаған. Ал 42 жылдары Кентас жөндеу зауыты машина құрылыс өнеркәсібіне қайта құрылады. Ол кездері кәсіпорын майдандағыларға көмек көрсеткен көрінеді. Зауыттың жұмыскерлері 20-30 айлық мөлшерге дейін еңбек жасаған. Сұрапыл соғыс жылдары кәсіпорынның алғашқы бой көтерген нысаны 300 орынға арналған клубы мен балалар бақшасы болды. Дәл осы уақытта тұрғын үй құрылыстары да қарқын алады. Осылайша күрделі байыту қондырғыларын шығарған Пархоменко атындағы зауыт Қазақстан еліндегі жетекші кәсіпорындардың қатарына кіреді. Бүгінде шаһарымыздың құрдасы деп атанған зауыттың өнімі үлкен сұранысқа ие. Біздің зауыттан шыққан бұйымдарды әр қаланың әр бұрышынан көруге болады. Соның бірі мысалы Қазақстан пьедесталы Бульвар Мира көшесінде орнатылған. Біздің зауыт қаланың көркеюіне белсенді үлес қосады және атқарады. Әр қашанда біз қалаға өзіміздің бұйымдарымызды ұсынуға әзірміз. 98 жылы іске қосылған зауыт 13,2 гектар жерде орналасқан. Қазіргі кезде толық өндіріс тізбегі бар кәсіпорын болып саналады. Ал мынау Сергей Кузнецов, 74 жылы тәжірибеге келген жас азамат, бұл зауытта осымен 40 жылдай еңбек атқарады.
Ну, вырос я здесь, на этом заводе, что я могу сказать? Корнями уже прирос. Пархоменко атындағы Қарағанды машина құрылысы зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тау өндіретін өнеркәсіпте пайдаланылатын әртүрлі өнімдер мен қосалқы бөлшектердің 300-ден аса түрін жасап шығаратын ауыр машина құрылысының кәсіпорны. Бүгінде оның Ресей мен ТМД-ның өзге де мемлекеттермен серіктестік орнатылған. Зауыт өз өнімін Қазақстанның барлық қалаларына қамтамасыз етеді. Тіпті кез келген Қарағанды тұрғыны да кәсіпорынның тауарымен таныс. Себебі көшелердегі жарық шамдары, орындық мен қоршаулары барлығы Пархоменко атындағы зауыт өкілдерінің қолмен жасалып шыққан десе де болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Мемлекеттік өртке қарсы қызмет органы өз қатарын жаңа қызметкерлермен толықтыру үшін конкурс жариялады. Бүгін облыстық төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері мемлекеттік қызметке іріктеудің талаптары мен кезеңдерін арнайы ұйымдастырылған брифингте мәлімдеді. Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің бұйрығына сәйкес өртке қарсы қызмет органдарына қабылдау конкурс негізінде жүзеге асырылады. Оған ерікті түрде кәсіби қасиетімен, денсаулық, білім деңгейімен лауазымды міндет атқаралатын 18 жасқа толған еліміздің кез келген азаматы қатыса алады. Дегенмен төтенше жағдайлар департаментінің мемлекеттік қызметке үміткерлерге қойылатын қатаң талаптары да бар. Конкурсқа қатысуға және заңмен белгіленген тәртіппен іс-әрекетке қабілетсіз немесе іс-әрекетке қабілеті шектеулі болуы мүмкін. Деп танылған үміткерлер қатыса алмайды. Және де сыбайлас жемқорлық қылмыс жасаған үміткерлер, құқық бұзушылықтар жасаған үміткерлер, бұрын сотталған немесе қылмыстық жауапкершілікке тартылған үміткерлер қатыса алмайды. Өрт сөндіруші мамандығы қауіпті кәсіптердің қатарынан саналады. Сондықтан біліммен қатар үміткерлердің жақсы физикалық дайындықты да қажет етеді. Департамент қызметкерлерінің болжамына сүйенсек, мемлекеттік мекемедегі бір жұмыс орнына орта есеппен 5 адам таласқа түскелі тұр. Ары қарай жаңағы конкурсқа қатысуға ниет білдірген азаматтар кадр аппараттарына өтініштерін тапсырады. Одан кейін медициналық куәландырудан өткізіледі. Жүнде қарай психологиялық тестілеуден, логикалық ойлаудан тестілеу өткізіледі. Жүнде физикалық дайындығын тексереді әрқандай үміткердің. Артында ең соңғысы бұл әңгімелесуде әр үміткер шақыртылып, олар үміткермен әңгімелесу жүргізіледі. Сондай ақ басқосуда департамент өкілдері өртке қарсы күрес қызметкерлерінің орташа жалақыларын да жариялады. Жұмысқа жаңадан орналасқандар алғашқы жылы орта есеппен 70 мың теңге көлемінде жалақы иеленеді. Дегенмен оның көлемі жыл сайын еңбек өтілімен алған шеніне байланысты өсе түсетіні анық. Ведомство өкілдері биыл өз қатарларын 60-та жаңа жұмыскермен толықтыруды жоспарлап отыр. Сол себепті білім мен біліктілігіне күш қуаты сай келген қарағандылықтарды іріктеуге қатысуға шақырады. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Республикалық жас ақындардың антологиясы және Қарағанды жас ақындарының жыр жинағы жарық көрді. Екі кітаптың тұсаукесерін облыстық Гоголь кітапханасының жыр жауһар поэзия клубы ұйымдастырды. Қаламыздың бетке ұстар шайырлары мен талапкерлер жиналған кеште жас ақындардың сөздеріне жазылған әндер орындалды. Сондықтан мынау отырған ақындардың бәрі, мына екі кітапқа кірген ақындардың бәрі қазақ поэзиясына үлкен құбылыс жасайтын адамдар деп ойлаймын. Бұл жас ақындар кешегі Қасым ағамыздың, Қасым тұлпардың тұяғы, соның жас құлындары, талмаған топшысы кетілмеген тұяғы. Жаңа кітаптардың тұсаукесері Фариза ақын апамыздың рухына тағзыммен басталды. Лента қию рәсімін арқаның аймаңдай ақындары Серік Ақсұңқарұлы мен Абзал Бөкен жасады. Жаңа ғасыр жырлайды атты жас ақындар жинағына жалпы республика көлеміндегі ақындардың туындылары басылса, Сарыарқа сазы кітабына Гоголь кітапханасының поэзия клубы мүшелерінің шығармалары жарияланған. Қарағанды облысында әлі бұл кітаптардың тұсауы кесілмегендіктен біз осы жыр жауһар поэзия клубы осы кітапхана әкімшілігімен ұйымдастырып, осы қос жыр жинағының тұсауын кесіп отырмыз бүгін. Жалпы бұл қос жыр жинағына Қарағанды облысы бойынша 16 ақын еніп отыр. Кітапқа енген ақындардың ішінде елге танымал Мирас Асан, Жанат Жанқашұлы, Әсет Аманжолов, Қуаныш Медеубаевтармен қатар болашағынан үміт күттірген жас өркендердің мөлдір өлеңдері де қиыннан қиыстырылып шебер өрілген. Жаңа ғасыр жырлайды жыр жинағы Қазыбек Исаның қолдауымен жарық көрсе, Сарыарқа сазы кітабы белгілі ақын Серік Сағынтайдың бастамасымен шығарылды. Қоғамымыздың жастардың бүгінгі қадам алысы өте мықты, тегеуірінді толқын келе жатыр. Өйткені олар
бұрынғыдай цензуралық әдебиеттің емес, өзінің жазғанын кезілген жерге шығарылатын мықты болса, сондай заманның ақындары. Поэзия адам жанын нәзіктікке, рухани биіктікке жетелейтін әдеби жанр. Арқаға келсең ақынмын деме деген сөз бүгінде ақиқатқа айналғандай. Жауқазында жайқалып, қаула өсіп келе жатқан аймағымыздың ақын жастары Қарағандының рухын көтеріп тұрған осы жарық көрген кітаптардан көруге болады. Жаңабек Нарып, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағанды қаласының білім бөлімі мемлекеттік мекемесі білім ұйымдары әкімшілігінің және ата-аналардың назарына жеткізеді. Күннің күрт суына байланысты Қарағанды қаласының төтенше жағдайлар жөніндегі басқармасының хаты негізінде 2014 жылға 31 қаңтарда және 1 ақпанда Қарағанды қаласындағы білім ұйымдарының 1-11 сыныптарда оқу сабақтары тоқтатылады. Температуралық режимнің өзгеруін қадағалап, балаларды қараусыз қалдырмауға өтінеміз. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін ұсынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтағы тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топта Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абырой болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен Алюгал фирмасының өнімдері біздің ауыраймызға бейімделген. Алюминий профильдері бұл Алюгал. Бүгінгі айтарымыз осы. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттар болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Өзіңіздермен қоштасамын. Амандықтар жүрсін.